Елде зейнет жасына жеткен шақта жұмыссыз қалған азаматтарды күміс шаш жобасы арқылы жұмысқа орналаса алады. Жоба бос жұмыс орындарынан тыс жүзеге асады. Сондай-ақ онда қауіпті және зиянды салалар болмайды. Және жалақының бір бөлігі бюджет қаражат есебінен субсидияланады. Толығырақ тілші бейне материалында. Қазақстан Республикасы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі зейнет жасына жақындаған жұмыссыз адамдарды еңбекпен қамту мақсатында күміс жас арнайы жобасын іске қосты. Бағдарламаны іске асыру 2021-2025 жылдарға арналған кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жобаның шеңберінде жүргізіледі. Количество создаваемых временных рабочих мест для организации. Жоба шеңберінде субсидияның мөлшері 30 айлық есептік көрсеткіштен көп болмауы тиіс. Егер жұмыс беруші жаңа қызметкерге 200 мың теңге жалақы берсе, мұның 90 мың теңгеден астамы бюджет есебінен субсидияланады. Және одан кейінгі шарты 12-ші жалақын субсидияланатын мерзімі өткеннен кейін жұмыс беруші осы азаматты өзінің мекемесіне тұрақты жұмысқа алуға міндетті. Еңбекпен қамту орталығы азаматтарға әртүрлі қызмет салаларында жұмыс ұсынады. Әкімші, сатушы және менеджер ең сұранысқа ие мамандықтардың қатарында. Айтпай Әлібеков жобаға қатысушылардың бірі. Зейнеткерлікке шығуға санаулы жылдар қалды. Жақсы жұмыс тауып, содан кейін зейнетке шығу ол үшін өте маңызды болды. Күміс жас жобасын жүзеге асырудың арқасында ол мемлекеттік мекемелердің біріне күзетші болып жұмысқа орналасты. Жұмысын айда, оның үстіне осы салада тәжірибесі де бар. Мне сейчас нравится. Бағдарлама бойынша еңбек етіп жүргеніме 2 ай болды. Жұмысым өзіме ұнайды. Кеңес одағы кезінде әр салада еңбек еттім. Сондықтан жұмыстан қашпаймын. Айта кетейік, президент Қасым Жомарт Тоқаевтың мемлекеттік бағдарламаларды ұлттық жобаларға трансформациялау жөніндегі тапсырмасы негізінде зейнеткерлік жас алдындағы адамдар үшін күміс жас жобасы іске асырылып, еліміз бойынша 20 мың адамды жұмыспен қамту көзделіп отыр. Осы бастама арқылы жұмысқа орналасу үшін тұрғылықты жер бойынша жұмыспен қамту бөлімдеріне немесе еңбек электрондық еңбек биржасына жүгіну қажет. Бауыржан Қасымхан, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы.